Жазба деректерде сулу қала болып сипатталған қойнауына ғасырлар тарихын жасырған Құлан қаласы. Тараздан шығысқа қарай 100 шақырым жерде Тұрар Рысқұлов ауданының орталығы Құлан ауылында орналасқан. 26 гектар жерді алып жатқанын қаланың ашылып зерттелген бөлігі қанша бөлмеден тұрат. 6-шы ғасырға саяхаттап келген арна тілшісі Жансая Жанболат қызы жалғастырсын. Орта ғасырлық мекен 7-ші және 13-ші ғасырларға тиесілі. Құлан қалашығы алғаш рет 7-ші ғасырдың бірінші жартысына жататын жазба деректерде кездеседі. Қытай жиһанкезі Сюан Цзянның жазбасында және Тан династиясының тарихында қала Суйлань деген атпен аталып өткен. Қытайлықтар оны Цзюлен, яғни сұлу қала деп атаған. Қалашық негізгі үш бөліктен: Цитадель, Шахристан және Рабаттан тұрады. Құлан қалашығы 2015-2017-2018 жылдар қазба жұмыстар жүргізілді. Қазба жұмыстар барысында 5 бөлме ашылды. Ғибадат ету бөлмесі, хан отыратын бөлме, наус және дәліз. Яғни бұл жердің, Құлан жерінің тарихы өте тереңде. Тарихшылардың айтуынша, мұнда Орта Азиядағы ең үлкен сарай болған. Сондай-ақ, ежелгі мекен Құлан қалашығы 2014 жылы ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мәдени мұра тізіміне енгізілген. Қала қорғауға алынған, биыл реставрациялық жұмыстар жүргізілуде. Қалашыққа қызығып көруге келетін келушілер де аз емес көрінеді. Тұрар Рысқұлов ауданының ең тарихи киелі осы Құлан қалашығы. Осы жазғы демалыстарда әнелерімізді үйде, қарындастарымызды, балаларымызды әкеп, өшірге киелі тарихымен таныстырып, осы уақытын тиімді пайдалану мақсатында осы арнайы келіп тұрамыз осы қалашыққа. Өзіміздің ауданымызда болғаннан кейін жиі келуге тырысамыз. Және де жан жақтан қонақтар келіп жатқан кезде де біздің арнайы, біздің тарихи киелі жер ретінде осы жерге әкеліп қонақтарымызды таныстырып, басқа да киелі жерлеріне апарамыз. Қалашыққа кіреберіс қақпа сыртында үш тілдегі ақпарат тақтайшасы. Қалашықтың өзіне кірген жерде арнайы қосымша арқылы қала туралы тарихты түсіндіретін QR-код та қойылған. Бірақ бүгінде қазба жұмыстары тоқтап тұр. Қомақты қаржы қаралып, алдағы жылдары зерттеулер жалғасса, тың деректер табылып, талай туристерді өзіне тартары сөзсіз. Жансая Жанболатқызы, Асылжан Шымкент, айқын ақпарат.